Мен Бейсенбай Камшат номер 105 мектеп гимназиясының 11 А сынып оқушысы. Осы жырды оқи келе мен болашақ ұрпаққа патриоттық сезімдерді немесе өз елін сүюі туралы үйрететінін түсіндім. Себебі осы жырда баяндалатын Қобыланды батырдың қыз мақсатына жетіп қыз құртқаны алуы, немесе қазанға барып алшағырды жеңуі, көбіктіні жегуі секілді түрлі іс-әрекеттері баяндалады. Осы жырды оқи келе біз өз елімізді сүюге құштарланатынымыз сөзсіз. Қазіргі ақсап келе жатқан біздің көркем әдебиетке деген балалардың құлшынысын, олар әдебиетке деген өзінің ішкі жан сүйіспеншілігін дамыту, әрине бұл сайыс балалар үшін өте орынды бастама болып жатыр. Керемете Қобыландының батырлығын, қайсарлығын балалардың, ер азаматтарымыздың бойына сыйыстыра білсек, соны дәріптей білетін болатын болсақ, құртқаның бойындағы керемет ақылдылық қасиеттердің барлығын біздің салт дәстүріміздегі қыздарымыздың бойына сондай кереметтей ибалылық, ақылдылық қасиеттерді біздің балаларымыздың, қыздарымыздың санасына осындай жақсы қазақи осындай дүниелеріміз балаларымыздың бойына сіңіре білсек, әрине ол нұр үстіне нұр.